Екі қала қос тағдыр екі кескін. Петропавлдық өлкетанушылар мен тарихшылар Ресейдің Қорған қаласындағы әріптестерімен онлайн режимде байланысқа шықты. Қос тарап екі елдің шекарасына таяу орналасқан бұл қалалардың халқы мен тарихы жайлы әңгімелесті. Қорған генеалогиялық қоғамының жетекшісі Елена Свищева аталмыш шаһар жайлы көптеген ақпараттармен бөлісті. Қос қаланың арасы 300 шақырымды құрайды. Бүгінде онда 2000-нан артық қазақ тұрады. Олардың барлығы салт-дәстүрді мығым ұстанған сондықтан тарихи отандармен жиі байланысқа шыққылар келеді екен. Бүгінгі онлайн кездесу тағы да жалғасын таппақ, себебі қорғандық тарихшылар келесі тақырыпты музыкаға арнап, қазақстандық домбырашылардың өнерімен Шәмші Қалдаяқовтың әндерін тыңдағылар келетінін жеткізді.